5. sınıf dünya yüzü tarihi. İjilgi Grekiya және İjilgі Грекия мәдениеті пәндері бойынша 2-ші бұжығы тапсырмаларына талдау жасайтын боламыз. Барлығы 20 минут уақыт берілген. 1-ші тапсырмаға тоқтайық. 1-ші тапсырма бойынша кестені толтыру қажет. Сипаттамасы берілген, яғни халқының құрамы, басқару жүйесі, Афина және Спарта бойынша. Жалпы халқының құрамы дегеніміз, бұл осы Афина, Афинадың өзінде туып өскен тұрғылықты халықтары, сырттан келгендер деген сияқты басқа халқының құрамын жазуымыз қажет. Спарталар жазғанда тура сол реттілікті қолданамыз, яғни спарталықтар сол жерде тұрғылықты тұрғындары, яғни сол ұлтты, я әкесі де соған жататын және сырттан келген, бірақ сол жердің тұрғылықты болып саналатын жазамыз. Басқару жүйесі бұл жерде енді түсінікті деп ойлаймын. Жалпы Афинада қандай басқару жүйесі, немесе Спартада қандай басқару жүйесі қолданады, ненің кім маңызды, кім соңғы шешімді қабылдайды деген сияқты мағынада болады. Сондықтан осындай жауаптар жазасыздар.
оқуға өтетін болсақ, ежелгі Грекия философтарын анықтап, олардың ойларына сипаттаманы арнайы ұяшықтарға толтырыңыз дейді. Енді бұл жерде біріншіні айтқан менің білетінім ештеңе білмейтінім деген, бұл жалпы Сократтың айтып кеткені. Сол сияқты данышпан билеуші болу керек, ал батылдары мен күштілері күзетші, ақылды әрі адамдар егінші және құлыншы болу тиіс деді. Бұны айтқан бізде Платон. Және өмірдің мәні неде дегенде, басқаларға қызмет ету және жақсылық жасау дегенді Аристотель айтқан екен. Так, олай болса жазап, біріншісінде Сократ деп жазамыз. Так, сәл бүйту керек сияқты. Екіншісінде Платон. Так, үшіншісінде Аристотель. Барлық көрініп тұр деп ойлаймын. Міне бізде екінші тапсырмамыздың жауабы осы түрде. Так, төменге қарай түсіп, бүгін жалғасында так, философтардың ойларына сипаттама беріңіз дейді. Жалпы әрқайсына жеке-жеке сипаттама жазып шығатын боламыз.